Баршаңызға сәлем достар, сіздермен бірге үй жағдайында осындай дәмді салат әзірлейтін боламыз. Бізге керекті шағын ғана сәбіз, оны карри теркасынан өткіземіз. Өткізіп алдық. Енді шағын ғана қызылшаны да өткіземіз. Өткізіп алдық мұны да. Енді капустаның кішкене ғана бір бөлігін алып, бұны да тураймыз. Ұзынша етіп, жұқалау етіп турайсыздар. Турап алдық. Енді пиязымызды ашып сыртын, бұны да тураймыз. Пиязымызды қазір майға қуыратып боламыз. Пиязды бір шетке қойып қоямыз. Екі тіс сарымсағымызды осылай езіп үстіне саламыз. Бұның үстінен приправа себеміз. Дәміне қарай себесіздер. Үстінен тұз себеміз. Енді қызып тұрған табаға кішкене ғана сұйық май құйып, жаңағы тураған пиязымызды саламыз. Сарғайғанша қуырып аламыз. Қуырып алдық. Енді бұны ыстықтай салаттың үстінен, яғни жаңағы сарымсақ пен приправаның үстінен құямыз. Енді жақсылап араластырамыз. Тамаққа қосып жегенге өте дәмді, жеңіл. Істеп көріңіздер. Видеом ұнаса, лайк, комментарийді қалдыруды ұмытпаңыздар. Менің каналымда бұдан да басқа салат түрлері бар. Видеоның соңында қалдырып кетемін. Қараңыздар, қандай әдемі болды. Дастарханға қойсаңыздар да, қонақ келсе өте әдемі көрінеді. Ас болсын.